Ассаламу алейкум достар, Кровавый спорт киносы. Бұл киноны көрмесе, тек қана қазіргі жастар ғана көрмеген шығар, бірақ кезінде бұл киноды топырлап отырып, еш қозғалмай көретінбіз. Осы кинодан кейін көп адамның спортқа қызығушылықтары оянған еді. Араларыңызда кассетамен 90 жылғы аударамамен көргендер бар ма? Комментке жазып кетіңіздер. Көрейік, көппіз бе екен? Ты следующий. Бүгін осы кино жайлы қысқаша баяндаймыз. Бұл фильм 1988 жылы шыққан. Бұл кино Жан-Клод Ван Дамды бүкіл әлемге танытқан еді. Сондықтан да басынан аяғына дейін көруіңізге кеңес беремін. Каналға тіркелдік пе? Ал бастайық. Кино спортсмендердің жаттығу жасап бір үлкен төбелес турниріне дайындалып жатқандарымен басталады. Басты кейіпкеріміз Фрэнк Дьюкс та сол турнирге баруды шешіп жаттығып жатады. Фрэнк полиция қызметкері. Бастығы Фрэнктің турниріне барайын деп жатқанын біліп қойып, оны шақыртып сөйлеспекші болады. Бірақ Фрэнк қашып кетеді. Бірден Фрэнктің артынан Халмер мен Лоуренс деген қызметкерлерін жібереді. Фрэнк өзінің Шидоши деген жаттықтырушысына барады. Үйінде әйелі қарсы алып, ол кісі төсекте ауырып жатыр. Қазір келгеніңді ескертейін деп кетіп қалады. Сол кезде Фрэнк көз алдында тұрған қылышты көріп, есіне балалық шағы түседі. Бірнеше топ жігіттер жанағы Шидошидің үйіне кіріп кетіп, қылышқа қызығып қарай бастайды. Арасында Фрэнк те бар. Үйде біреулер жүргенін байқаған балалар қашып кетеді. Ал Фрэнк қалып қылышты орнына қойып жатқанда, Шидошидің баласы Фрэнктің ішінен теуіп құлатады. Жаттықтырушы Фрэнктің бойынан батырлықты байқайды. Ты даже не дрогнул. Вижу в тебе дух бойца. Кейін Шидоши Фрэнктің ата-анасымен сөйлесіп, ол балаңызды спорттық өнерге беріңіз дейді. Ол баланың бойында батырлық рух бар дейді. Сөйтіп, Фрэнк Шидоши Танаконың баласымен бірге жаттыға бастайды. Уақыт өте келе Шидошидің ұлы қайтыс болады. Шидоши болса, болды, енді жаттығулар болмайды дейді. Фрэнк көңілі түсіп қалады. Бірден басын көтеріп, мен сіздің жолыңызды қуамын, маған үйретіңіз дейді. Ертең болашақтар турнир болғанда сіздің есіміңізді әлемге танытамын дейді. Солай да солай қатаң жаттығулар арқылы Фрэнк керемет карате өнерінің шебері болып шығады. Содан Шидоши Танака осы қылышты Фрэнкке сыйға тартқан екен. Фрэнк оқиғасын есіне алып болған соң, жаттықтырушысының бөлмесіне барып, өзінің Гонконгқа турнирге барайын деп жатқанын айтады. Жаттықтырушысы былайша айтқанда батасын бергендей болады. Фрэнк Гонконг қаласына ұшып кетеді. Фрэнк трамвайдың ішінде отырған кезде Джексон деген америкалық спортсменнің кіргенін байқайды. Келген қонақ үйде бір журналист әйел палуандардан сұхбат алмақшы болып жүреді. Джексон компьютер ойынның ойнап жатқанда Фрэнк келіп қызығып бірге ойнап кетеді. Солай бір-бірімен танысады. А ты не слишком стар для видеоигр? Екеуі де осы Кумите аты турниріне қатысайын деп жатқанын бір-біріне айтады. Кейін Джексон мен Фрэнк екеуі бір бөлмеде тұратын болып шешеді. Артынан Шидошиның үйіне Халмер мен Лоуренс Фрэнкті іздеп келеді, бірақ Фрэнк жоқ болады. Қонақ үйде мистер Лин деген Фрэнк пен Джексонның жеке гиді болады. Мистер Лин екеуін жекпе-жектік төбелес болатын орнымен таныстырмақшы болады. Ол жерге кіріп, өздерін таныстырып, кейін шақыру билеттерін көрсету керек екен. Жарыс болатын жерге кіреді. Ол жерге әр жақтан келген басқа да шеберлер жаттығып жатады. Фрэнк өзінің шақыруын көрсеткенде, қабылдаушы адамдар, сен Танаканың адамына ұқсамайсың дейді. Фрэнк оларға, Шидоши Танака менің ұстазым дейді. Содан олар сенбей, Шидоши сенің ұстазың болса, онда бізге Диммак деген әдісті көрсет дейді. Что за хреновина, Диммак? Касание смерти. Фрэнк бұл тұрған адамдарға Димакты көрсетеді. Арасында Шонгли деген палуан оған керемет дейді. Очень хорошо. Но кирпич не даст сдачи. Гонконгқа әлгі екеуі Халмер мен Лоуренс келген еді. Олар жергілікті полиция қызметкерінен көмек сұрайды. Фрэнкті Кумитеге шығармау керек дейді. Полиция қызметкері қолымнан келгенін жасаймын дейді. Қонақ үйде сусын ішетін жерде журналист қыз палуандардан сұхбат алмақшы болады. Бір палуан өзінше Египеттен келген болып ойнап жатқан ана журналистің мазасын алып жатады. Фрэнк келіп араша түседі. Олар төбелесте тәртіп бұзған болып саналады. Сондықтан да арасында бәсеке тартады. Фрэнк өз ұстазынан үйренген әдісті қолданбақшы болады. Я заберу ее прежде, чем ты сожмешь кулак.
Солай Фрэнк жеңіп шығады. Төбелесетін күн Фрэнк бөлмесінде жаттығып, баяғы аяғын керіп, гимнастика жасап жатады. Комитет төбелесі басталады, барлығы қатысушылар бір-біріне қарайды. Солай ең бірінші бразилиялық палуан мен қытайлық шығады. Бразилиялық палуан жеңіп шығады. Айтпақшы, мына бразилиялықты ойнап жатқан актер кикбоксерда Тонг Поны ойнайды. Одан кейін Джексон шығады, біраз қызықты шоу қояды. Бас кезінде жеңіліп жатқан болып, кейін ашуланып, бір удармен талдырып тастайды. Эмоцияға берілген Джексон Шонглиға қарап, мен сені де өлтіремін дейді. Артынан Шонгли шығады, барлығы шуылдап айғайлай кетеді. Сөйтсе Шонгли аяғдан танымал екен. Ешқашан жеңіліп көрмеген екен. Тіпті қарсыласын өлтіруге дейін барады екен. Денесін қараңыздаршы, қандай керемет. Қарсыласын тез арада ұйықтатып тастайды. Одан кейін Фрэнк шығып, неше түрлі әдемі трюктарды көрсетеді. Қарсыласы бағанағы бәсекелескен адамы болады. Тез арада қарсыласын жатқызады. Фрэнк жеңіп шығады. Әр жағында еден жуушыны қараңыздар. Содан кейін кезек-кезегімен төбелестер кетеді. Халмар мен Лоуренс тамақтанбақшы болып отырады. Инспектор Чен келіп, оларға жаңалық бар екенін айтады. Солай Фрэнктің қонақ үйінің мекен жайын айтады. Фрэнк пен Джексон қонақ үйде демалып отырғанда, Халмар мен Лоуренс келіп Фрэнкке кетеміз дейді. Фрэнк оларға мына комите біткесін бірақ кетем дейді. Ана екеуі қалтасынан тоқ соғатын аппаратын алып шығады. Сол кезде Джексон екеуін итеріп жібереді. Фрэнк қашып кетеді. Ана екеуі артынан қуады, ақырында жете алмай қалып қууды қояды. Екінші күні Фрэнк спортзалға келеді. Олны барлығы күтіп тұрған екен. Бір кезде Джексон бір кірпішті қолмен ұрып, астындағы бүтінін көрсетеді. Міне, мынау бүтін қалды дейді. Әр жағындағылар болсаған димак емес дейді. Сонда Джексон кірпішті басына ұрып, өгітіп тастайды. Міне саған димак керек болса дейді. Солай екінші күннің төбелесі басталады. Не деген шеберлер, Бұл кездерде шынайы төбелесте алатын шеберлер ғана қатыса алатын осындай киноларға. Қазір екінің бірі кинода өтірік төбелескіш. Ван Дамның өзін-өзі сондай жеңіл ұстауын қараңыздаршы. Өкінішке орай, бразилиялық палуанды Шонгли бытышын шығарады. Тек қана ұрып қоя салмай, аяғын терісін сыпырып тастайды. Төбелес әрі қарай бола береді. Бір уақытта бір қара жігіт Фрэнкке мен сені бүйтем, сөйтем деп көрсетіп жатады. Бірақ Фрэнктің бір тепкеніне тұра алмай қалады. Арасында африкалық жігіт те бар, маймыл құсап секіріп төбелесетін. Бірақ жапондық дәкөй жігіт қысып ұйықтатып тастайды. Біраздан соң Фрэнк сол толық жігітпен шығып, оны жеңіп шығады. Ал енді Джексон мен Шонгли төбелесетін кез, Фрэнк уайымдап ақылын айтып жатады. Джексон уайымдама деп шығып кетеді. Бас кезінде Джексон жеңген еді, бірақ қатты мақтанып кетіп, соңында жеңіліп басына жарақат алады. Джексонды ауруханаға жатқызады. Біраз уақыт Фрэнк уайымдап жүреді. Арасында жаттығады. Турнирдің 3-ші күні жартылай финал. Алдынан Халмар мен Лоуренс шығады. Одан кейін инспектор Чен де өз адамдарымен келген екен. Фрэнк бүкіл тосқауылдарға қарсы шыға біледі. Одан кейін екеуіне ертең әуежайда күтіңдер дейді. Енді Фрэнк көнбеген соң, ана екеуі де төбелесті көру үшін залға кіреді. Бірінші болып Фрэнк шығады. Қарсыласы да керемет болады. Көбінесе аяғымен көп жұмыс жасайды. Фрэнк екеуі біраз төбелесіп, Фрэнк жеңіп шығады. Одан кейін Шонгли қытайлық қарсыласымен шығады. Шонгли осы жолы заңнан аттап, қарсыласын жеңіп қана қоймай, өлтіріп тастайды. Шонглидің әрекетіне әділқазы мүшелері артқа бұрылып, өздерінің реніштерін білдіреді. Оған мән беріп жатқан Шонгли жоқ. Ол Фрэнкке қарап, келесі сен шығасың дейді. Ты следующий. Солай финал болады. Енді Шонгли Фрэнктің қалай төбелесетінін көрді. Қарсыласы мықты. Шонгли айлакерлікке барады. Финалдық төбелес басталады. Фрэнк керемет етіп қарсыласын жеңіп жатады. Сол кезде Шонгли киіміне тығып қойған ұнтағын Фрэнктің көзіне шашып жібереді. Солай Фрэнктің көзі дұрыс көрмей қалады. Осы сәтті пайдаланып, Шонгли Фрэнкті аямай ұра бастайды. Ашуланған Фрэнк айғайлайды. Сосын өзінің жаттыққан кездерін еске алады. Ол жаттыққанда көзін байлап та қорғанушы еді. Соны еске алады. Шонгли оны ұрайын деп жатқанда, Фрэнк көзі көрмесе де оны сезіп қоятын болады. Солай Фрэнк өзінің әйгілі айналып тебетін
қызметін әдісін жасайды. Фрэнк Шоңглиді жеңіп құлатады да басынан ұстап, жеңілдің бе деп сұрайды. Шоңгли ақырын дауыспен жеңілдім дейді. Барлығы қуанып айғайлайды. Әділ қазылар алқасы Фрэнкке мадақтама мен ұтыс сыйлығын береді. Сол кезде Фрэнк аспанға қарап, бұл сіз үшін Шидоши ұстаз дейді. Одан кейін ауруханаға барып Джексонмен қоштасады. Кейін Халмар мен Лоуренс ұшақтың жанында Фрэнкті күтіп тұрады. Екеуі Фрэнк бізді алдады, ол келмейді деп тұрғанда Фрэнк ұшақтың есігі жағынан ысқырып қалады. Вы летите или как? Артынан журналист қыз келіп алыстан қоштасады. Солай кино аяқталады. Негізі бұл шын өмірде болған Фрэнк Дюкстің өмірінен алынған кино деп айтып жатады. Достар, егер бейне ұнаса, лайк басып пікір қалдырыңыз. Келесі кездескенше.